Күн қымбатты көрермен, бүгін біздің сұрағым бар бағдарламасының кезекті қонағы, шетелде қазақ балалар жобасының авторы, бүгінде мотиватор, тренер болып жүрген Байсемізова Жанар ханым. Жанар ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Көңіліңіз қалай? Керемет. Аха. Сізді көбі журналист ретінде таниды, бүгінде тренер ретінде танып жүр, иә? Сонда бұл сіздің журналистика саласынан мүлде кеткендігіңізді білдіреді ма? Дәл қазіргі уақытта, иә. Дәл қазіргі уақытта журналистикада жоқпын. Еш жерге мақала жазбаймын, ешқандай съемка жасамаймын. Ресми түрде телевизия саласында істемеймін, сондықтан дәл қазіргі уақытта иә. Кетуіңізге не себеп болды журналистика саласына? Сіз оны қатты жақсы көремін деп айттыңыз бір сұхбатыңызда. Құндылықтардың өзгеруі. Телевизия саласынан кетуіме құндылықтарымның өзімнің өмірімдегі құндылықтардың өзгеруі себеп болды. Ол жалпы өмірді қабылдау, жалпы адамның өзінің көзқарасы өзгерген кезде, адамның дүниетанымы өзгерген кезде, адам өзін өз танумен айналыса бастаған кезде ол жалпы өміріне анализ жасайды. Мүмкін ол сол кезде бүкіл өмірім миссиям деп ойлап жүрген дүниесінің өзі соншалықты бір маңызды болып қалмауы мүмкін. Сондықтан да телевизияны мен әлі де жақсы көремін, сағынамын. Әлі де жаңағыдай қолым күшіп тұрады бір нәрсе жазуға, бірақ қазір инстаграм жақсы болды, жазатын бәрін сонда жазамын. Бірақ мүмкін бұл соншалықты мүмкін түбегейлі кеттім дегенде сөз емес шығар, мүмкін бір уақыты келген кезде оған да оралатын шығармын. Бірақ маған таңнан кешке дейін және басқа адамдарға жұмыс істеген ұнамайды. Дәл қазіргі уақытта иә. Өйткені бұрын енді отбасым болған жоқ, сондықтан да күні-түні жүре бердім. Жұмыс деп отбасы болғаннан кейін мен құндылықтарды қайтадан қарастырдым. Сондықтан соңғы кезде қызметім жауапты лауазым болды. Сондықтан да дәл қазіргі мендегі приоритет, сол кездегі приоритет отбасы, құндылығы. Және өзімнің бос уақытымның көп болуы, және өзімнің сүйікті ісіммен айналысуым. Әрине, телевизияда да сүйікті ісім, бірақ та менен көп сондай жауапкершілікті мүмкін талап етпейтін, иә? Басқа адамдар үшін жауап бермейтін, тек қана өзің үшін жауап беретін сондай дүниені қалаған шығармын. Шетелде қазақ балалар жобасы не үшін тоқтады? Шетелде қазақ балалар жобасының тоқтау себебі ол өз миссиясын аяқтады деп айтты. Сол кезде не себеп деген кезде басшылар басқа қандай себеп болуы мүмкін? Мүмкін мен білмейтін тағы да бір себептер болуы мүмкін. Мүмкін мен күдіктенетін себептер болуы мүмкін. Мүмкін сол кезде бағдарлама қатты сондай бір резонанс тудырып кетті. Мүмкін жоғарғы жақтан бір қоңыраулар болған шығар, кім біледі. Нақты білмеймін. Бірақ маған басшылардың айтқаны, бұл жоба өзі біз жоспарлағаннан да керемет өзінің миссиясын орындады деді. Бірақ егер солай деп айтса, кейін мен телевизия саласынан кеткеннен кейін ол бағдарламаны қайтадан ашпас еді. Ол жоба өте жоғары рейтингте болды. Сондықтан жаңағы басшылар қайтадан қарастырған кезде бағдарламаларды, қай бағдарламаның рейтингі жоғары, қай бағдарламаның халық өте сүйіп көреді, содан кейін барып қайтадан ашуға сондай шешім қабылдаған болуы мүмкін. Ол мен жоқ кезде болды, бірақ ол да ұзаққа созылмады. Бірақ ол бағдарлама сіздің авторлық құқығыңызды білдіреді ғой, иә? Негізі идея авторы менмін. Негізі шетелде қазақ балаларын туралы проектін мен бұрын 2009 жылы бастағам ресми түрде хабар агенттігінен. Енді ол телевизияның Қазақстан ұлттық арнасының жобасы болып саналады. Ол мен ойлап тапсам да бәрібір ол техника, қаражат. Сондықтан да ол негізі былайша айтқанда халықтық жоба деп есептеймін. Және неге олай есептеймін? Өйткені ол үкіметтен бөлінген қаражатқа түсірілген жоба. Ал үкіметтегі қаражат, ол кімнің қаражаты? Ол халықтың салығы. Сондықтан да ол мен халықтық жоба деп есептеймін. Бірақ дегенмен де айта кетуім керек, авторлық құқық ресми түрде құжат жөнінде мен өзімде бар. Кәдімгі әділет министрлігінде тіркелген. Егер осы жоба қайтадан жалғасын табу керек деп сізді шақырса, барар ма едіңіз? Жалғастырар ма едіңіз? Қайтадан шетелді аралар ма едіңіз? Негізі мен өзімде де жоспарымда бар ол. Мүмкін қазір емес, мүмкін ертең емес, мүмкін бүрсігін емес. Әйтеуір бір уақыты келген кезде сол жобаны жалғастыру өзімнің жүрегімде бар. Сондықтан
мен өзім бастаған мүмкіндік шығар. А мүмкін қазіргі Қазақстан ұлттық арнасындағы басшылық мүмкін қайда қарап, егер сондай ұсыныс жасап жатса, ол да мүмкін. Мен нақты айта алмаймын, өйткені бұл соншалықты бір дәл қазіргі уақытта түрлі мүдделер, түрлі көзқарас, түрлі құндылықтар, сондықтан дәл қазіргі уақытта осы жобаны біреу ашып көріп, осындай жоба бізге керек деп айтады-ау деген менде сондай бір сенім жоқ. Және мен бұл туралы ойлаған да жоқпын, шын айтсам. Аха, түсінікті. Енді ұлттық арнадан не үшін кеттіңіз? Сізді көпшілігі қуылды деп жатады, иә? Ал кейінгі біреулері сыртқы факторлардың әсер етуі деп жатады. Осы әңгімелердің жалпы нүктесін бүгін қоя аласыз ба? Қазақстан ұлттық арнасынан мен ешкім қуған жоқ. Мен өз еркіммен кеттім. Бұл енді жаңсақ пікір. Енді әр адам әр түрлі айтады, бірақ адамдардың барлығы айтқандардың бәрін теріп, оның барлығын есепке ала беретін болсаң, онда сен өзіңнің миыңа өзің сыймай кетесің. Сондықтан да Қазақстан ұлттық арнасынан мен қуылған жоқпын. Мен өз еркіммен өзім арызымды жазып кеттім. Ол кезде шетелде қазақ балалары жобасы тоқтағаннан кейін мен басқа жобада, басқа проектіде өзімді елестете алмадым. Және ол үлкен жоба болды, мега жоба болды. Оған мен өте көп күшімді сарқыдым, көп энергиям кетті. Ішімнің барлығы босап қалды. Мен оны әр адамға түсіндіріп айта алмаймын. Ол ешқандай да жұлдыздық ауру не болмаса, дандай ісіп кету, менмен ісіп кету емес, менде энергия қалмады. Менде ары қарай жұмысымды жалғастыратын сол кезде күшім болмады, және мен перспектива көрген жоқпын. Әрине маған түрлі жобаларды ұсынды, бірақ мен ол кезде еш нәрсеге дайын болмадым. Мен сол кезде де оны құндылықтардың өзгеруі және соны қайтадан қарастыру деп бағалаймын. Мен ол кезде тек қана Қазақстан ұлттық арнасында ғана емес, мен жалпы телевидение саласында жалпы жұмыс істегім келген жоқ. Сондай бір жағдай болды. Әйтпесе мен ұлттық арнадан шығып басқа телеарнаға орналасатын едім ғой. Ол кезде шетелде қазақ балаларының дәуірі жүріп тұрған, сондықтан да мен кез келген арнаға барсам мүмкін мені алатын беді. Енді 17-18 жылдық тәжірибесі бар журналистпен, сондықтан оның үстіне басшылық қызметтерді де атқардым. Сондықтан ол жерде қуылды деген әңгіме емес, ол мен өзімді өзім қудым. Өзімді өзім қудым, маған демалу керек болды мүмкін. Және мен ол қадамды өте дұрыс шешім деп қабылдаймын. Өйткені мен сол кезде өзімнің жүрегімді тыңдап, жұмыстан толық кетпесем, мен дәл қазіргі күйге жетпес едім, және дәл қазір осындай сұхбат бермес едім. Дәл қазіргі жанар болып қалыптаспас едім. Сондықтан бір кездері болған, мен не үшін жұмыстан кеттім деген өкінген. Мен ақымақпын. Елдер айтады, жанар адамдар жұмысты тауып, сосын барып кетеді, ал сен айдалаға кеттің деп. Мен қазір оған жауап бере аламын. Сен бір жерге келу үшін, бір жерге жету үшін, бір өзіңнің бір миссияңды табу үшін сен айдалаға кету керексің. Чтобы прийти куда-то, что надо уйти никуда. Сондай айдалаға кету керексің, мен солай айдалаға кеттім. Сол айдалаға кетіп, содан кейін өзімді қайтадан таптым. Сіз осы Атырауға арнайы шақырту алдыңыз ба, әлде сіз сол жақтан жіберді ма? Арнайы шақырту алдым. Иә, арнайы шақырту алдым. Мен жаңа шетелден оралып келгеннен кейін Қазақстан ұлттық арнасына қайтадан жұмысқа орналастым. Сосын Қазақстан ұлттық арнасының филиалының басшылығынан арнайы шақырту алдым. Және ол кездегі ұлттық арна емес, Қазақстан телерадио корпорациясының төрайымы Нұржан Мұхамеджанова сол кісі мені осы жаққа өзі жіберді. Рұқсатымен ауыстырып, қызметпен ауысып келдім. Қазақстан Атырау телеарнасына не бердім деп ойлайсыз? Дәл қазіргі уақытта Қазақстан Атырау телеарнасына не бердім емес, не алдым деп те мүмкін ойлайтын шығармын. Мен ол жерден үлкен тәжірибе алдым. Мен негізі шығармашылық қызметімде продюсер болдым, бағдарламалар өндірісінің жетекшісі болдым, енді үлкен-үлкен проектілерге, жобаларға басшылық жасадым. Дегенмен де бөлек бір телевизия саласын директордың орынбасары ретінде бірінші қызметім. Сондықтан да мен өзіме өте үлкен тәжірибе алдым. Сыналдым, шыңдалдым, иә. Адамдармен таныстым, көптеген нюанстарды білдім. Сол кезде жаңдай билікпен өте тығыз жұмыс істедік, иә, жергілікті билікпен.
Және маған Атырау телеарнасы, Қазақстан Атырау телеарнасы мүлдем басқа галактика болды. Өйткені мен Алматы, Астана сияқты қалаларда жұмыс істегем. Атыраудың менталитеті, Атыраудың өмір сүру салты, Атыраудың адамдары, солармен таныстым. Ең алғашқы тәжірибем болды аймақтағы. Ұлт жанды Жанар Байсемізова қалай Колесникова болды? Оп-оңай. Оп-оңай болғанда. Тағдырдың жазуымен. Қалай таныстыңыз? Атырауда. Атырауда таныстық бір шаралардың бірінде. Құпия болмаса, жолдасыңыздың мамандығы қандай? Жолдасымның мамандығы өте көп негізі. Экономист, инженер, спорт шебері, халықаралық спорт шебері. Тағы да өте көп мамандықтар бар. Сондай өте көп білім алған, сондай жоғары білімді, сауатты, интеллектісі жоғары, сондай азамат. Қай ұлттың азаматы? Енді қазір нақты, мысалы мен өзімді айтамын, мен қазақпын деп. Оны нақты айта алмаймын, бірақ туылған жері Украина, Украинаның азаматы. Дегенмен де оның шыққан тегінде бірнеше ұлттың қаны араласқан. Соның ішінде оның әкесі итальяндық. Әкесі итальяндық, тесінше атасы да итальяндық, түбірі итальяндық, бір апасы молдаван, бір апасы поляк, және украиндардың қаны. Тұрмысқа шығам деген кезде ата-анаңыз қарсы болды ма? Жоқ, қарсы болған жоқ. Ислам дінін қабылдады деп естідім. Бұл сіз үшін бе, әлде бұл жұбайыңыздың өзінің қызығушылығы болды ма? Мен үшін емес, бірақ менің себеп болғаным анық. Өзі мен Испанияда сапарда болған кезде, сөйлескенімізде ол айтқан, мен негізі барлығын оқыдым, қарадым, жалпы ислам ең жас дін, және ислам ең таза дін. Мүмкін болашақта мен осы дінді қабылдауым, мүмкін солай ойым бар деп. Бірақ мен сондай тез арада солай болады деп ойлаған жоқ, мен сондай бір өзімізде сынақтар болды. Сол кезде ол өзі сондай шешімге келді. Және мен оған мұны қабылдау керексің деп айтқан жоқ, өйткені үйтіп айтуға әйел адамның хақысы жоқ. Және ол әр адамның өзіндік жүрегінің қалауы, шешімі. Сондықтан мен себепкер болдым. Және ондай исламға бір адамды алып келген адамға жаңдай жұмақта қанша бірнеше есіктер ашық болады деп имам айтты. Сол кезде ойландым, бұл өте жақсы сауапты іс екен деп. Болашақта шетелде тұру жоспарда бар ма? Мен негізі еш жерге қатты байланып қалмаймын. Мен кез келген жерде тұра бере аламын. Сондықтан шетелде тұрған маған негізі ұнайды өзіме. Лондонда 5 айдай, 6 айдай тұрып келдім. Әрине өзіміздің туған жерге жетпейді, бірақ егер сонда бір жағдайлар болып жатса, дайынсың ба, дайын емессің ба, оған қарамайды. Тағдыр оған қарамайды. Сен дайынсың ба, сен дайын емессің ба. Бәрі тосынан болады, бәрлігі өз уақытында болады. Және адам соған бейімделеді, және қабылдайды. Қазақ жігіттерінің бойында жоқ, жұбайыңызда қандай мінез бар, қандай ерекшелік бар? Ол сізді несімен баурап алды? Негізі қазақ жігіттерінің бойында жоқ деп айтпас едім, өйткені адамдардың бәрі әртүрлі болады. Әр ұлтта нашар адамдар болады, әр ұлтта жақсы адамдар болады, әр ұлтта қылмыскерлер болады не болмаса, ұрлықшылар болады деген сияқты, баукеспелер болады деген сияқты. Сондықтан да мен өйтіп бөліп жарып айтпаймын, бірақ оның мен үшін жақсы көретіндігінде, шынайы махаббат, шынайы сүйіспеншілігінде, адалдығында, және менің өміріме жауапкершілік алғандығын бағаладым, және өзінің айтқан сөзінде тұратындығында. Леден жуып жүрген басымыз ғой, бүгінде осыншама аудиторияны өзіне қарап тыңдата алатындай дәрежеге қалай жетті? Өте ұзақ процесс. Ұзақ еңбек, ұзақ жол, ұзақ процесс, сүрінулер, қателіктер, кемшіліктер, жеңістер, жеңілістер, түсінбеушіліктер, түрлі-түрлі факторлар. Бірақ ең бастысы алдағы күнге деген бір сәуле, сенім, және қалай айтсам екен,
сол жолдан тайқымау. Салын суға кетіп, көптеген жағдайларды, неше түрлі жағдайларда салын суға кететін, неше түрлі жағдайлар болады, сынып кететін. Сынып бара жатсаң да қайтадан орнынан тұру. Мұқағали айтқан сияқты, жығылсаң да, сүрінсең де қайтадан тұрып, қақын бар жүгіруге деп, қайтадан орнынан тұру, қайтадан өзіңді жаңандай неше түрлі тілімге бөлініп кеткен, бөлшектерге бөлініп кеткен өзіңді қайтадан жинау, қайтадан құрастыру, сосын қайтадан алдыға қарай жүру. Тренингте айтып жүрген ақылдарыңыз, ойларыңыз сізге қалай келеді жалпы осы дүниелер? Өмірлік тәжірибе, өзімнің қателіктерімнен сабақ алу және сол өзімнің жүрген өмірлік жолында бір кейбір жағдайлар болады, сен сол кезде түсінбеген дүниелеріңді қайтадан түсінесің, азарейне дейді. Қалай айтсам екен, бір жүректің көзі ашылады, сол кезде сен өзің бір пайым жасай аласың, өзіңнің іліміңді басқа біреуге бере аласың. Және оқу, іздену, ізденіс, кітаптар, фильмдер, лекциялар, семинарлар, тазалық, рухани практика. Қалай бастадың жалпы тренинг өткізуді? Бірден бастап кеткен жоқпын, ақырындап. Алдымен өте көп жаңдай құдайға құлшылық жасадым. Бұл нәрсе менікі ма, менікі емес па? Мен жалпы өзімнің дүниеммен айналысып жүрмін ба? Әлде адасып жүрмін ба? Мүмкін мен мүлдем ол нәрсемен айналысуым қажет емес шығар. Сонда өз-өзіме көптеген сұрақтар қойдым. Жауаптар келді. Соның нәтижесінде мен түсіндім, маған сөйлеген ұнайды. Адамдардың алдына шығып сөйлеген ұнайды. Және ешбір адамға сен мынаны былай істеме, мынаны былай қой, мынаны былай сөйт деп айта алмайсың. Айтсаң да, оның өміріндегі болатын соққыларды, не болмаса проблемаларды сен ашып тазалай алмайсың, бірақ сен оларға бір механизм бересің. Өйткені сол кезеңде қандай да бір жағдай басына түскен кезде ол білсе, қалай не істеу керектігін, қалай әрекет жасау керектігін, сол кезде адамдар көп қателіктің алдын алады. Бірақ дегенмен де адамдар жалпы өзінің қателігінен ғана үйренеді. Негізі бізге айтады, біреудің қателігінен үйренді. Бірақ біз көбінесе өз қателігімізден үйренеміз. Адамдарға көмек. Тренинг өткізу жалпы бұл. Қаражат табудың бір жолы ма, қалай ойлайсыз? Ең бас кезінде қаражат табудың бір жолы деген ой болған жоқ менде. Әр адамның өзінің миссиясы болады. Мысалы, журналистер. Журналист болу қаражат табудың бір жолы ма деп біз неге айтпаймыз? Не болмаса мұғалім, бұл қаражат табудың бір жолы ма деп неге айтпаймыз? Не болмаса құрылысшы, бұл қаражат табудың бір жолы ма деп неге айтпаймыз? Сол сияқты, бұл да бір мамандық. Өйткені Қазақстанға, басқа дамыған елдерге ол процестен өтіп кетсе, әлі де болып жатыр, бірақ ол өтіп кетсе, біздің елге енді келіп жатыр. Бұның барлығы не? Рухани өсім, адамдардың өздерінің жандарына үңілуі. Сондықтан сыртқы материя, материалдық дүние, тағы да басқа, ол нәрсе қанша көп болса да, қанша керемет болса да, адам оған тоймайды, өйткені оның іші бос. Сондықтан адам ішін толтыру үшін сондай дүниемен айналысу керек. Ал егер бір адамдар оны өз-өзіне көмек жетпесе, өз-өзіне қол жетпесе, өз-өзі соны істей алмаса, онда басқа білетін адамдардың көмегіне жүгінеді. Мысалы, сен де практикадан өтетін кезде, телевизияға, практикаға келген кезде, сенің алдында бірнеше жыл жұмыс істеген адамдардан сабақ аласың ғой. Бұл да сол сияқты да, бірақ бұл басқаша аталады. Сондықтан елдің барлығы солай айтады. Әрине, ол да қаражат көз, өйткені ол ілім деген ол үлкен еңбек. Қаншама энергия. Ол деген физикалық еңбектен де, дене еңбегінен де, ой еңбегі өте ауыр. Сондықтан бас кезінде жалпы мен әзірге дейін оны мынау қаражат табудың көзі, міне мынаны шақша табу үшін былай істеймін деген нәрсе болмайды. Бұл идея. Идея, ағылшындағы айтатын сияқты, бірінші идея, сосын ол жаққа ақша да келеді. Сондықтан идеямен жұмыс істейсің, идеяның соңында жұмыс істейсің, және өзіңнің миссияңда жұмыс істейсің. Сен өзіңді тапқан кезде жаратушы да саған сол жолды ашады. Сондықтан сен өзің рухани практика, керемет дүниелерді айтып жатып, сен өзің аш жалаңаш, тамағың жетпей, үстіңде киім жоқ болып отырса, сені кім тыңдайды? Жалпы сен онда қайдағы рухани практика мысалы, онда қайдағы мотивация, онда қайдағы мақсатқа жету?
сондықтан да сен өзіңнің өміріңнен үлгі ретінде алып, сен басқа адамдарға да сондай нәрсені істеуге болатынын көрсетесің. Кішкене ашылмай тұрса, сен соны ашып жібересің. Бірақ оның барлығын сен істемейсің. Сен арқылы, мен бұл айтсам мүмкін кейбір адамдар түсінбеуі мүмкін, сен арқылы бір басқа жоғарғы күштер істейді. Сен арқылы Алла Тағаланың махаббаты сол адамдарға беріледі. Кішкентай балаларға, кішкентай бала қаншама бұзақылық жасайды, қаншама нәрсені істейді, әкешесіне бағынбайды, бірақ әкешесі оны алып далаға тастап кетпейді ғой. Оларда сондай төзімділік қалыптасқан, сабырлық қалыптасқан, сол күшті кім береді? Жаратушы береді. Ата-анаға махаббат береді, сол махаббат арқылы баланы тәрбиелеп жеткізеді, сол сияқты. Бұнымен кез келген адам айналса бермейді. Әйтпесе қазір бүкіл адамдардың барлығы елдің алдына шығып сөйлеп кетпей ма? Елдің алдына шығып сөйлеу ол оңай емес. Ол үлкен-үлкен еңбекті талап етеді, қажыр қайратты талап етеді, энергетиканы талап етеді, және ол өз-өзіңді тіпті ұмытуды да талап етеді. Сондықтан бұл кейбіреулер ойлаған сияқты оңай дүние емес. Бұл өте үлкен еңбек, өте үлкен энергетика және өте үлкен жауапкершілік. Өйткені сен басқа бір адамдарға бір нәрсе айтпас бұрын, сен оның кармасында ойлау керексің. Сен соны дұрыс айтпасаң, не болмаса ол адам сен айтқандай қабылдамай басқаша істесе, онда сен соның жауапкершілігін өзің аласың. Сіз бір сұхбатыңызда айттыңыз, бала асырап алу жөнінде. Сол ойыңыз әлі өскішінде ма? Ол сұхбат баяғыда болған. Жалпы ол кезде мен тұрмыста болмаған. Енді мен тұрмыста болғандықтан мен өзімнің айтқаныммен, өзімнің көзқарасыммен ғана жүрмеймін, мен бірінші кезекте жолдасымның ұстанымымен жүрем. Сондықтан да бұл жерде екеу ара болу керек. Әрине, мен өзімнің ойымда баяғыдан бар ол, бірақ ол өте үлкен жауапкершілік. Ол өте үлкен жауапкершілік, және егер сен сол нәрсені істегеннен кейін, егер сен оған шаман жетпесе, сен ол баланы бақытты қалмасаң, онда сен де бақытсыз боласың, және бұл жаратушының алдындағы өте үлкен жауапкершілік. Сондықтан да бұл нәрсеге келетін кезде де кез келген адам өте дұрыстап жүйелі түрде ойлану керек. Жұбайыңыз қалай қарайды бұндай жағдайға? Біз бұл тақырыпты талқыламадық, иә. Ал өзіңіз нәресте сүйгіңіз келе ма? Иә. Негізі осыны өзің әсем қоя берсең де болады. Жалпы бұндай сұрақтар, жалпы шетелде өте жеке сұрақ деп аталады. Жеке, личный вопрос. Бұл басқа біреудің жатын бөлмесіне кіріп кетумен тең деп аталады негізі. Қазір қазақ қоғамын мазалайтын мәселе сол. Және бұрын мен өзімде де болған, жаңағы бағдарламаны түсіріп жүрген кезде шетелге барғанда сол жаңағы ата-аналардан сұрайтынмын, сіздің жалақыңыз қанша айлық? Өйткені мен жаңағы балаға сол айлық жете ма, жетпей ма, соны ойлайтынмын да журналист ретінде. Кейін мен түсіндім, ондай сұрақ қоюға болмайды. Сондықтан бұл жерде әркімнің өзінің бір жеке аймағы болады. Сол жеке аймаққа да қанша сұхбат берсең де, қанша шынайы болсаң да, бәрібір сенің өзіңнің бір құпияларың, жеке аймағың қалу керек. Және адамның жалпы функциясы бұл өмірге келгенде ұрпақ өрбіту. Сондықтан ол табиғатында ол барлық адам, барлық әйел адам соған бейімделген болады, және бәрібір жүрегімен қалайды. Бірақ менің принципім, бір нәрсе болмай жатса, өліп талып, ойбай, мынау не болды, сұмдық деп өліп талу емес, ситуацияны жіберем. Уақыты келген кезде ол болады. Жаратушы солай қаласа, солай болады. Қаламаса, олай болмайды. Сондықтан бұл өмірде адамдардың барлығы бала сүйуге, бала сүйеді. Бұл өмірде қыздардың барлығы тұрмысқа шығады, не болмаса, барлығы сол нәрсені істеу керек деген нәрсе жоқ. Әркімге маңдайына қалай жазылған, сол нәрсені көреді. Неден қорқасыз? Жақындарымды жоғалтудан. Өйткені мен бұны білем, қандай өте үлкен қайғы екен, сондықтан осы нәрседен қорқамын. Бірақ бұл өмірдің заңдылығы, және менің бір философия айтады, адамның жаны өлмейді. Сондықтан да осы жағынан алып қараған кезде кішкене өз-өзіңді жұбатуға болады. Бірақ бұл өмірден бәрі де өтеді, бәрі де кетеді, сондықтан да бұл соншалықты бір қорқатында нәрсе емес. Өйткені біз неден қорқамыз? Біз өзімізге беймәлім нәрседен қорқамыз. Мен қазір мына осы ғимараттан шыққан кезде
шыққан, шығудан қорықпайым. Өйткені мен білем, ар жағында дала, ар қарай қайда баратынымды, қайда қоятынымды. Бірақ біз өлімнен қорқамыз, өйткені ол бізге беймәлім. Біздің ең үлкен кемшілігіміз қандай? Біз негізі қазақтар бір балансты ұстамайтын сияқтымыз. Біз біресе былай кет қаламыз, біреу былай десе, біреу былай десе былай кет қаламыз. Негізі ел айтты, анау айтты, мынау айтты деген нәрсені кішкене алыстату керек. Адам өзіне не ұнайды, соны жасау керек. Жүрегі нені қалайды. Ол кез келген дүниені істеп, бір нәрсені шағып, адамшылықтан аттап кету емес, барлық заңдылыққа бағына отырып, ол өзінің жүрегінің қалауын істеуге құқылы болу керек. Және сол кезде ел не айтады, анау не айтады, мынау ұят деген нәрсе болмау керек. Өзінің ұятын біле тұрып адам басқаларды да ұятқа қалдырмай, бірақ өзінің қалағанын жасаған дұрыс. Және тағы да бір мәселе, бұл енді барлығында да бар, адами қарым-қатынастар. Бізде қазір өте қатты ақсап жатқан адами қарым-қатынастар. Адамдар адамдармен қалай қарым-қатынас жасауды білмейді. Енесі келінімен, келін енесімен, келін әйел абысындармен, не болмаса қайнағалармен, қайнапалармен, не болмаса өзінің шешесімен, әкесімен, достарымен, әріптестерімен, бізде қарым-қатынас жағы бәрінде деп айтпаймын, бірақ көп ақсап тұр. Сондықтан осы нәрсені көбейту керек, және көбірек біз өзіміздің жаңағыдай негізгі түп нұсқамызға оралуымыз керек. Ол не? Рухани құндылықтар, ол салт-дәстүрді сақтау. Сақтай отырып астамшылыққа бармау, салт-дәстүрімізді сақтай отырып тойларда қатты шашылмау, және кредит алып той жасамау. Бұл адамдар енді мәжбүрліктен баратын шығар, бірақ та бұл жерде бәсекелестік қатты кетіп қалған сияқты. Сондықтан да адам бір нәрсені істейтін кезде бірінші соның салдарын ойлау керек. Қанша ойламай жатсаң да бәрібір отырып ойлау керек. Мен осын төлей алам ба? Осының салдарынан қазір бізде көптеген отбасылар жаңдай айрылысып жатыр, адамдар ерлі зайыптылар, не болмаса көптеген кикілжіңдер шығып жатыр. Кикілжіңдер шықпаса да адам өзі күйзеліске түсіп жатыр, депрессияға түсіп жатыр. Психологиялық өте көп аурулар дәл қазіргі заманда тек қана Қазақстан емес, жалпы әлем бойынша психологиялық ауытқушылықтар өте көп. Бұның барлығы неден туындайды деп ойлаймын, кейде адамның ең бірінші кезекте өзіне өзі көңіл толмауынан, және өзіндегі бар дүниеге көңіл толмауынан. Сондықтан әр уақытта өзіңнің табиғатынан ажырамау. Осы соңғы өткен тренингіңіз Атырауда, сіз айтыңыз, бұл батыстағы менің соңғы тренингім деп. Неліктен? Алдағы уақытта өткізбейсіз ба сонда? Жоқ, өткіземін. Құдай қаласа, мен жоспарлап отырмын, Алматы қаласында, Астанада өткіземін. Тағы да көптеген қалаларға мен шақырып жатыр. Ал батыстағы соңғы тренинг дегенім, Атыраудан көшіп бара жатырмын, қоныс аударып. Сондықтан бұл жақтағы миссиям аяқталды, аяқталып келеді. Атырауға сол үшін өте ризамын. Бұл жақтан мен өзімді таптым, өзімнің жан жарымды таптым, өте жақсы адамдарды таптым, достарды таптым. Бұйырса, сол өзімнің еліме. Өзімнің еліме дегенде өзімнің туған жеріме. Жұбайыңызбен бірге жолыңыз болсын. Алға қойған жоспарларыңыз қандай енді кезекте? Атыраудан көшіп жатырсыз. Жоспарларым өте көп. Негізі армандар, мақсаттар орындалу үшін бірінші кезекте оны кішкене құпия ұстау керек. Бірақ енді жоспарларым сол алдағы уақытта да семинарлар өткізуді жалғастыру мүмкін. Қай уақытқа дейін екенін білмеймін, бірақ дәл қазіргі уақытта мен мұны істегім келеді. Жолдасымда сұрайды, бұл саған не береді, сен не үшін бұны істейсің деп. Мен айтамын, мен мұны істегім келеді, өйткені менің жүрегім қалап тұр, мен мұны істегім келеді. Маған өте бір керемет мотивация сыйлайды, қуаныш сыйлайды. Адамдар сондай жүздері жарқырап, көздері жарқырап, мынандай нәрсені істегенде мынандай болды, осындай жағдай болды, өмірім өзгерді, тағы да басқа түсіндім деп айтқан кезде мен де кәдімгідей қанаттанамын. Сондықтан бірінші кезекте әрине мен-мендікке салынбаймын, өйткені бұл жерде мен ол менің арқамда десем, онда бұл жерде мен-мендік оянады, гордыня оянады, тәкаппарлық оянады да менің өсуім төмен қарай түсе береді. Сондықтан да мен әр кезде айтамын, бұл үшін Аллаға рахмет, жаратушыға рахмет, ғаламды күштерге рахмет, және мен ұстаздарыма мадақ, Аллаға мадақ. Сондықтан да семинарлар бұйыртса Алматы қаласында, Астанада,
тағыда басқа мүмкін шағын қалаларда әзірге нақты білмеймін. Және сол өзімнің ең сол қазіргі ішімде тұрған дүние, бұрынғы шеделде қазақ балалары сияқты қазіргі ішімде тұрған дүние кітап. Я сол өзімнің кітап шығармам. Шетелде қазақ балаларын шығара алмай жатқан кезде қатты азапталған едім. Кәдімгідей күйзеліске түстім психологиялық. Сол кезде сол сияқты қазір мен кітабым осы жерінде тұр. Бітпей қалған шаруа сияқты. Гүлге құйылмай қалған су сияқты. Бағана алдыңғы сұрағымда қойып кеттім, кітап жазу ойыңызда бар ма деп. Жалпы жазасыз ба кітап? Қандай тақырыпты жазар едіңіз? Қазіргі өзімнің жолым. Қазіргі ұстанып жүрген дүние. Бұрын мен кішкентай балалық шағымда бір новелла жазғым келетін есімде. Өйткені мен новелла деген не екенін білмейтін, бірақ новелла деген сөзін айтын. Бұрыннан бері ойлайтын, мен кітап жазам, бірақ мен не жазам? Сол нәрсені білмейтінімді, не жазам. Ал қазір мен білем не жазатынымды. Және сол нәрсе маған бір қалай айтсам екен, бір қуаныш сыйлайды жүрегіме. Соны таптым не жазатынымды. Бірақ ол әлі де көкте тұр ол идеялар. Сол идеяның бәрін басын біріктіру керек. Атырауға өкпеңіз жоқ қой? Ешқандай өкпем жоқ. Осы сұхбатымыздың соңын өзіңіздің күнделікті қолданатын бір статус дейді ғой, бір сөзіңізбен аяқтасақ. Ешнәрсеге қарамастан бақытты болайық. Ешнәрсеге қарамастан бақытты болыңыздар. Жаңбыр жауса да, қар жауса да, балшық болса да, тағы да басқа дүние бұлтты болса да, күн қатты ысып кетсе де, семьяда түрлі жағдайлар туындаса да, жеке басыңызда түрлі жағдайлар туындаса да, қарызға кіріп кетсеңіз де, өз өзіңізге көңіліңіз толмай қиналсаңыз да, қай кезде болсын, ешнәрсеге қарамастан бақытты болуды үйрену керек. Және бұл оңай емес. Ең бастысы өзіңіздің жолыңыздан таймаңыз деп айтқым келеді. Және бір нәрсені алдыңызға мақсат қойдыңыз ба, істеп көріңіз. Өйткені бұл әлемде көп адамдар бір нәрсенің салдарынан өз армандарына, мақсаттарына жете алмай жүр. Ол қорқақтық, үрей. Сондықтан да сол үрейден бір сәтке аттап өтсе, сосын барып жаңағы арман жақындай бастайды. Сондықтан да еш нәрсеге қарамастан бақытты болайық. Рахмет, әңгімеңізге үлкен рахмет.